Ну, сәлеметсіздер, балалар. Сабағымызды ары қарай жалғастырамыз. Келесі сабағымыздың тақырыбы көк жиекке бұрыш жасай лақтыру деген. Көк жиекке бұрыш жасай лақтыру. Вот көк жиекке бұрыш жасай лақтырған кезде жаңағы дененің траекториясы тармағы төмен қараған парабола. Вот егер суретін сызатын болсақ, былай қарай болады дейміз. Мынау екісі өсіне, мынау игілігі өсі. Дененің траекториясы тармағы төмен қараған парабола болады. Мына оның ең жоғары биік көтерілген шегі, мына оның алыстау қашықтығы деп айтады. Вот мына жерді былай қарай белгілесек, мынау бізде көтерілу биіктігі деп айтады, аш. Ал мынау алыстау қашықтығы. Ес. Алыстау қашықтығы ес. Дене алғашында бір B0 деген жылдамдықпен, альфа деген бұрышпен лақтырылды. Сонда оның x өсіндегі проекциясы B0x, ал y өсіндегі проекциясы ол B0y болады. Да? Енді осыдан B0x-тің B0-ға қатынасы ол косинус альфа болады. Да? Осыдан біз бүйтіп жазуға болады. V0x-ін тең V0 көбейтілген косинус альфа, ал V0y-ін ол V0 көбейтілген синус альфа болады. Я? Енді қарайтын болсақ мына жерде. V0x-ін ол еш уақытта өзгермейді. Өйткені біз горизонтал бағытта күш әсер етпейді дедік қой. V0x мен жерде де V0x, мына жерде де V0x болады. Кез келген жерде ол V0x болады, кез келген жерде. Ал V0y өзгереді. V0y, V0y болып азайып отырып, азайып отырып, мына жерге барғанда V0y уже мына нүктеде ол 0-ге тең болады. Сонда дененің бүйтіп қозғалысы симметриялы болады. Былай қарай мына жерге нүктеге дейін T1 уақыт кетсе, мынадан қайтып төмен қарай түскеніне T2 уақыт кетеді. Мына T1 мен T2 уақыт тең болады. T1 мен T2 уақыт тең болады. Ал S деген ол орын ауыстыру, ол немереге тең болады дегенде, S дегеніміз V0x-ті көбейтеміз, жаңағы T-ға көбейтеміз. T. Ол T дегеніміз немереге тең? T, T1 мен T2-нің қосындысына тең. Немесе ол 2 T1-ге тең ғой. 2 T1-ге тең деп алуға. Осылай, иә. Енді мына нүктеде V0, V y 0-ге тең болғандықтан біз былай жазуға болады. Бұл нүктеде V y-іміз бізде V0 минус G T1 деп. Бұл бізде 0-ге тең болғандықтан мына жерден T1-ді табуға болады. Бізге T1 тең болады V0 бөлінген G-ға, немесе бұл V0 көбейтілген синус альфа бөлінген G-ға тең болады. Енді осыдан тын тапсаң, ол Т. Бұны 2-мен көбейте саламыз ғой. 2 V0 көбейтілген синус альфа бөлінген G болады дейміз. Ары қарай, иә. Енді ары қарай түрлендіретін болсақ, бүйтіп жазуға болады. Енді S тапсақ, S тең жаңағы V0x көбейтілген Т ғой. V0x-тің орнына біз былай қарай жазамыз, иә, V0x-тің орнына. V0x көбейтілген T ғой. V0x-тің орнына V0 көбейтілген косинус альфа деп. T-ның орнына не жазамыз? 2 V0 синус альфа бөлеміз, астында G-ға бөлеміз. Бұл сонда бірінші V0 квадрат болады. Мына жерде 2 синус альфа көбейтілген косинус альфа деген ол синус 2 альфа болады, иә? Синус 2 альфа болады, бөлінген G болады. Сонда есті осылай тауға болады. Ал H-ті қалай тауға болады дегенде, H дегеніміз ол. Вот мынау ғой. Ол былай қарай бүйтіп түскенімен тік құлаған екеуінің уақыты тең болады ғой, біз оны білеміз, иә. GT1-дің квадраты бөлеміз 2-ге. Немесе бұл жерде ол G көбейтілген V0-дің квадраты көбейтілген синус квадрат альфа бөлеміз нешеге? 2 көбейтілген G квадрат болады. Қысқаратын қысқартсақ, сонда V0-дің квадраты синус квадрат альфа бөлеміз 2G болады екен. Вот осылай қарай тауға болады екен, иә. Ол біз сонда
Осы үш формуланы көрдікке міне. Бірінші формула мынауда. Біріншісі. Екіншісі мынау міне естіватын. Аштыватын үшіншісі. Осыны қортып шығарып көрсеттім балаларымен сендерге. Бірақ бұны біз қазіде есеп шығарғанда қортып отырмайсыңдар ғой бұны. Бұны кәдімгідей жаттап алу керек солай ма? Ну енді сендер жаттап алады деп есептейміз де. Сосын кейін енді біз ары қарай келесі бір есепті шығарып керек. Есеп нөмір 7 дейін жаңағыда. 7-ші есепті шығарып көреміз. Есептің мылай міне. Бізде алдыңғы есепті де көрсеткен. Горизонт қотыс көрес бұрыш жасайды ақтырылған тас. Қозғалыс басталған 3 секунд және 5 секунд уақыт өткенде бірдей биіктіктерде болған. Тастың алғашқы жылдамдығын және көтерілу биіктігін тап деген осында есеп. Енді бұл есепті біз шығаратын болсақ, иә, бұл жаңағы суретті қайтадан сызбай-ақ қояйық біз мына жерде да. Енді біз қарасақ болды мына жерде. Просто былай қарасақ, бүйткен. Мына жерде 3 секунд, мына жерде 5 секунд. Мына жерде екісін табамыз, неше секунд болады, иә? Өзің қарап көрсең, мына жерде 3 пен 5-тің ортасында 2 секунд, бұл симметриялы болу керек. То есть мына жерде де 1 секунд. Мына жерде де 1 секунд болады дейміз. Сонда бізде жалпысы мына жерде сонда Т1 деген уақытымыз ол жаңағы 3 қосылған 5 минус 3 бөлінген 2 тең 4 секунд болады да? 4 секунд болады. Енді біз мынаны табайық жаңағы. H пен бізге H тап деп тұр бірінші. Екінші бізге V0 тап деп тұр ғой. Так, енді VY, VY тең болады V0Y минус GT1 ғой. Осы жерден бұнан орнына қоямыз 0, V0 синус альфа минус GT1. Осыдан V0 табатын болсаң V0 тең болады. GT1 бөлесің синус альфа немесе 10 көбейтесің 4 астына синус 30 градус тең болады 80 метр секунд шығады. Ал енді ашты жаңағы дайын формула мен табамыз. Аш тең болады. Бұл нөлдің квадраты синус квадрат альфа бөлесің 2 жиғады. Орнына қоямыз. 64 2 нөл бар. Көбейтесің синус квадрат 30 градус астына 2 көбейтілген 10 бұдан 80 метр деген шығады. 80 метр деген шығады. Так, бұл бізде 7-ші есеп. Енді 10-ші есепті көрейік. 10-ші есепті. 10-ші есепте былай дейді бізде, да? 10-ші есеп. 10-ші есепте бізде мәтіні былай дейді. Дене 20 метр секунд жылдамдықпен алғашқы жылдамдықпен горизонт 60 градус бұрыш жасай лақтырылған. Қанша уақыттан кейін ол горизонтпен 45 градус бұрыш жасайды. Значит, былай, бұл 0. Бізде 20 метр секунд. Альфа 60 градус. Но альфа 1 45 градус болу үшін Т1 қанша уақыт өткенде ол 45 градус болады дейді. Сонда жаңа графикті біз сызатын болсақ, былай қарай бейтім, иә. Вот мына жерде мысалы 45 градус болатын жер. Мына жерінде P Y 1, мына жерінде P 0 2. 45 градус деген сөз мына екеуі тең болады дейміз, мына екеуі. Мына P дегенде, вот мына бір 45 градус болып отыр ғой. Ну, алғашқысы мына жерде альфа 60 градус болған, иә. Мына B 0 ғой. B 0 Y, мына жері бұл 0 x болады да, бұл 0 x болады дейміз. Енді осыдан альфа 1 бізде 45 градус болса, альфа 1 45 градус. Отсюда бұл 0 x пен бұл y 1 екеу тең болады дейміз. Мұны екеуін айттыр, мұны екеу тең болады. Енді осыдан бұл y 1 тапсаң, ол бұл 0
көбейтілген косинус альфа, косинус альфа немесе косинус 60 градус. Өйткені мына B0 X-ін өзгермейді ғой. Ол косинус 60, B0 көбейтілген косинус 60 болады. Немесе ол 10 болады дейміз, иә? 10 болады. Осыдан енді теңдік жазамыз. 10 тең болады 20. Көбейтесің 0865 болды синус 60 градустағысы. Немесе 10 көбейтесің Т1-ді, да? Тең болады, бұдан Т1 тең болады 0.73 секунд болады екен. Мынау деп отырғанымыз жаңа енді P0 Y қой. Ол B0 көбейтесің жаңағы Y болған синус әліпімен көбейтеді. Синус 60 градуспен көбейтеміз 0.865. Сосын кейін одан азайтамыз жаңағы G1, да? G деген зон Т1. Осыдан Т1 табамыз 0.73 секунд болады дейміз. Но пока осымен есебіміз бітті. Назарларыңызға көп рахмет. Сау, сәлеметті болыңдар.